Ассаламу алейкум, арқа жұрты, эфирде бірінші қараған телеарнасын ақпараттар қызметі. Студияда Алмас Мұсабеков. Алдымен бүгінгі күннің аңдатпасы. Толқыған түлектермен қобалжыған атана. Бүгін Қарағанды облысы бойынша ұлттық бірыңғай тестілеу басталды. Шартты түрде бас бостандығынан айырылғандар шаһарымызды абаттандыру жұмыстарына жұмылдырылды. Қолдарына қалақша ұстаған жазасын өтеушілер қалалық әкімдік ғимаратының алдына гүл шоқтарын отырғызды. Қала тұрғындары демалатын орталық саябақта балалар темір жол ашылды. Ал әрбір келуші бас сұқпай кетпейтін дәмханалар саны азаятын болды. Бүгін Қарағанды облысы бойынша ұлттық бірыңғай тестілеу басталды. Түлектердің 11 жылдық білімін түйіндейтін сынақ облысымызда 3-ші, 5-ші және 7-ші маусым күндері өтеді. Биыл мектеп қабырғасын 6984 түлек бітірсе, оның 4700-і ұлттық бірыңғай тестілеуге қатысады. 220 түлек алтын белгіге үміткер. Тестілеу 15 жерде өткізіледі. Оның ішінде 5-еуі жоғарғы оқу орнының базасы, оны жалпы білім беру мектептерінде орналасқан. Сонымен бірін қуантып, бірін құлатып жылататын ұлттық бірыңғай тестілеу сынағы басталды. Талапкерлердің бірінде өзіне деген сенімділік болса, енді бірінде қобалжу байқалады. Баласы бәйгеге шапса, анасы үйде отырып тақымы қысар демекші, бұл жолы ата-аналар тарапы балаларының үкілеген үмітін қолдауға сынақ алаңына дейін бірге келді. Сәттілік тілеп шығарып салды. Шет ауданының тұрғыны Нұрхан Ғабдулин баласы Сайлау Темірханға қолдау көрсетіп келіп отыр. Талапкер Қазақ-түрік лицейінің түлегі. Баласы қандай бағалса да, оны әрдайым қолдау әкелік міндетін дейді ол. Балаларымыз тапсырып атыр, өзі балам тапсырып атыр, екінші балам Қазақ-түрік лицейі ең біздің үмітіміз деп ойлаймын. Ең осы Қазақстан үміті, ең мықты білім көрсетеді осы балалар. Бәрі шетелде шығып атыр жан жаққа оқуларын, сондай нәтиже жақсы көрсетіп атыр. Мен қолдаймын, бұлар жақсы тапсырады деп үміт сенемін. Тестілеу 15 жерде өткізіледі. Оның ішінде 5-еуі жоғарғы оқу орындары базасында, оны жалпы білім беру мектептерінде орналасқан. Мемлекеттік сынақтың өту барысын бақыламаққа барған бұқаралық ақпарат құралдарына біршама келеңсіздіктер туындады. Ақпарат таратушы өкілдерге әлдекімдер түсіруге кедергі болды. Биылғы жылы ұлттық бірыңғай тестілеу форматы өзгеріссіз. Талапкерлер 5 пәннен 125 сұраққа жауап береді. Тестілеу базасына 30 000 жаңа тапсырма енгізілген. 3 000 логикалық сұрақтар. Әдеттегідей 50 балл шекті деңгейден өте алмаған жағдайда талапкерлердің қайта тапсыруға мүмкіндігі бар. Кешенді тестілеу тамыз айында өтеді. Алайда қайта тапсыру уақылы бітірді. Бүгінгі ұлттық бірыңғай тестке 3171 түлек қатысуда. Жамбыл атындағы орта мектеп интернаты, Мұрагер, облыстық музыка мектебі, нөмірі 1-ші, 2-ші Қазақ-түрік лицейі және спорт мектебінің талапкерлері алғашқы күні тестілеуден өтуде. Үш сағатқа созылған сынақтан алғашқылардың бірі болып шыққан Дәржан Серікқызы жыл бойғы қобалжуының сейілгенін айтады. Өз дайындалған сұрақтарының келгені және аса қиындық болмағанына қуанышты. Алда Астанадағы медицина университетінің түлегі атану мақсаты. Болашақ ақ халатты абзал жан өзінің сынақтан сүрінбей өтетініне сенімді. Тестілеу, бай, бұтым қорқытады ғой жыл бойы. Ой, қиын болады деп, негізінде онша қатты қиын емес екен, егер де дайындалатын болсаң. Анда оқыған сұрақтарың келеді. Бұтыға 10-шы сыныптан бастап дайындалдық. Білмеймін, өзімде дайындық жақсы болған сияқты. Ұлттық бірыңғай тестілеудің қорытындысын ұлттық тестілеу орталығының сайтынан білуге болады. Сондай-ақ емтихан тапсырылған бөлімдерге де ілінетін болады. Азамат Серкан, Олжас Ғаббасов, Арман Нартаев, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Облыс әкімшілігінде тұрғын үй коммуналдық шаруашылығы мемлекеттік мекемесіне қатысты өзекті мәселелерге байланысты онлайн режимінде отырыс өтті. Еліміздің бірнеше қалаларымен тікелей байланысты өткен алқалы жиында тұтынушылар құқығын қорғау ұйымының өкілдері де төбе көрсетті.
Қоғамдық көліктердегі келеңсіздіктер, қызмет көрсету сапасы турасында толасыз арыз шағымдарын түсіп жататындығын тілге тиек етіп, олардың шешілу жолдары да қарастырылды. Қазақстан Республикасының ұлттық экономика министрі қатысқан селекторлық жиынға еліміздің бірнеше қалалары онлайн режимінде байланыста болды. Тұрғын үй коммуналдық шаруашылығы, жолаушылар көлігі және автомобиль жолдары бөлімінің бүгінгі таңда атқарып жатқан қызметтеріне тоқталып өтті. Біздің өңірде тұрғын үй коммуналдық шаруашылық бөліміне қала тұрғындары көбіне қоғамдық көліктердің қызмет көрсету сапасына көңілдері толмайтындығын жеткізіп жатады. Бұған себеп тұрғын үй коммуналдық шаруашылығының бірнеше салада қызметтердің осы бөлімге жүктелгендігін айтып түсіндірді. Услуги, которые оказываются пассажирским транспортом, к сожалению, ГУ ЖКХ они не отслеживают. Либо не могут отследить силу от того, что отсутствуют специалисты, либо каких-то других. Ну, либо возможно, что в сфере ГУ ЖКХ пассажирского транспорта автомобильных дорог слишком много объединено в составе одной структуры. Қазақ хандығының қалыптасуына үлес қосқан, сол жолда басын бәйгеге тіккен қолбасшылардың бірі Шанышқылы Бердіқожа батыр. Тарихи деректерге сүйенсек, Бердіқожа Төле биден кейінгі үлкен саяси қайраткер, даңқты әскербасы мәртебесінде құрметтелген. Биыл қасиетті Қарқаралы жерінде жерленген батырдың кесенесі көтерілді. Осыған орай қаламызда тарихшылардың қатысуымен ғылыми конференция өтті. Бүгінгі таңда Шанышқылы Бердіқожа жайлы 180-ге жуық ғылыми деректер белгілі. Абылай хан Бердіқожа батырсыз хан кеңесін өткізбеген, жорыққа да шықпаған. Бердіқожа 18-ші ғасырда жоңғар басқыншыларына қарсы 100-ден астам шайқасқа қол бастап кіріп, жеңіске жеткен. Батыр Аягөз, Бұланты, Білеуті, Сарысу өзені бойында, Іле басындағы Талқы, Ембі және Анрақай шайқасында Ұлы жүз жасақтарына басшылық еткен. Сондай-ақ Шанышқылы Бердіқожа батыр атты кітаппен Бердіқожа батыр поэмасы жарық көрді. Қолбасшының бейнесін қайта қалпына келтіру жұмыстарымен қайта жерлеу рәсімі өткізілді. Сонымен қатар қасиетті Қарқаралы ауданы Темірші ауылының іргесіндегі батырлар алқабында Шанышқылы Бердіқожа батыр кесенесі бой көтерді. Қазақ елін қорғаған, қазақ жерін қорғаған, осыған жанын қиған бір айтулы батырдың соның кесенесі тұрғызылып, жатқан жері табылып, соғысының атына, соғысының аруағына арналып, ас беріліп, осында үлкен шара өтіп жатыр. Бұл деген енді тағы бір елді қорғаған, өмірін қиған азаматтың табылуы ұрпақтары үшін үлкен жетістік, үлкен еңбектің жемісі деп білеміз. Батырды ескалу күніне орай қаламызда Алаштың алдаспан атты алқалы жиын өткізілді. Бердіқожа батыр кесенесінің ашылу салтанаты Қарағанды облысы әкімдігінің қолдауымен өтілді. Іс-шараға Бердіқожа батырды зерттеуші көрнекі қоғам қайраткерлері, белгілі тарихшы ғалымдар, зиялы қауым өкілдері қатысты. Басқосуға облыс әкімі Нұрмұхамбет Әбдібеков арнайы келіп, құттықтау сөзін сөйледі. Бердіқожа батырдың айрықша айтылуының кесіні бар. Тарихи мәліметтерде Бердіқожаның ержүрек қолбасшысы, шебер, мәмілегер, қабілетті елші болған аңғарамыз. Шежіреші мәшһүр Жүсіптің Шанышқылы Бердіқожа Абылай заманындағы ең сенімді батырлардың бірі деген сөзі оның ханның хас батыры болғанын дәлелдесе керек. Іс-шараға қатысқан қонақтар алдымен көрмені тамашылады, кейін әскербасының ерлігі мен өмір жайында түсірілген деректі фильм көрсетілді. Сонда Қарағандының мәдени бірлестіктерімен ұйымдастырылған концерт назарға ұсынылды. Алмас Мұсабеков, Олжас Ғаппасов, Арман Нартаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Алда шағын жарнамалық үзіліс, арнамыздан алыстамаңыздар. По данным Департамента внутренних дел, большинство квартирных краж происходит путем проникновения через окно. Обычное пластиковое окно можно взломать меньше, чем за минуту и без особого шума. Компания Galaxy рекомендует высокопрочные окна торговой марки Galvin и противовзломную фурнитуру Farnax, которые лишают грабителя возможности быстрого и бесшумного проникновения. Спрашивайте у изготовителей окон вашего города. Міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру 2017 жылдан бастап жүзеге асырылады. Онда Қазақстан азаматтары жарны төлеп сақтандыру жүйесіне ие болады. Бұл жүйе арқылы тұрғындарға жергілікті дәрігердің жолдамасымен еліміздің кез келген өңірінде емделуге мүмкіндік бар. Жаңа ереже денсаулық сақтау басқармасы өткізген брифингте кеңінен таныстырылды.
міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру жүйесін қолдануға елбасы 2015 жылы қол қойған. Жарна төлеу келесі жылдың қаңтарында басталып, шілде айында қолданысқа енгізіледі. Алғашқы жылы мемлекет медициналық сақтандыруға жеке азаматтарға 4, жұмыс берушілерге 2%-дан бастап төлейді. 2024 жылы 7%-ға дейін жетеді деп жоспарлануда. Мұнда жұмыс берушілер 2017 жылы жұмыскеріне 1,5% жарна төлеуге міндеттеледі. Бұл шара денсаулық сақтау саласын өркендету үшін арналған. Жаңа технологияларды пайдаланып, тиімді мүмкіндіктерге жол ашылмақ. Енді азаматтарды емдеуде бұрынғыдай қаржы жетіспеушілігі сияқты мәселелер дұрысталады деп үміттенеміз. Жаңа жүйе енгізілгенмен тегін емдеу шаралары бұрынғы күйінде қалады. Ешқайда жұмыс істемейтін жандар өздері үшін қаржы аударуына болады. Сонымен қатар қаржы аудармай-ақ ауруханаға төлеп те емделе береді. Жекеменшік ауруханалар да белгілі дәрежеде медициналық сақтандырумен жұмыс істейді. Ота жасау қажеттілігі туындағанда медициналық орталық та және емделушінің сақтандыру болса, ота тегін жасалады. Өз қаржынан емхананыңыз басқа, сол бар емханаға ауруханаларға жіберіп, бірақ аурудың соңынан ақша бар, мен ауру өз қалтасына төлемеймін, емханаға арқылы төлейміз, ол да жаңағы мемлекеттік тапсырыс бойынша. Көпшіліктен жиналған қаржы бойынша сақтандыру қоры құрылады. Ол қаражат емдеу мекемелеріне аударылады. Мемлекет тек әлеуметтік жағдайы төмен жандарға ғана жарна төлейді. Ал қаржылы азаматтар қорға өздері қалтасынан жұмсайды. Міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру жүйесі екі пакетке бөлінген. Алғашқысы жедел жәрдем, әлеуметтік аурулар, төтенше жағдайлар сияқты шараларға белгіленген. Ал екінші жағдайда адамның өзінің төлеген жарнасы бойынша емделеді. Жаңабек Наров, Исламбек Оспан, Арман Нартаев, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Ал шартты түрде бас бостандықтарынан айырылғандар шаһарымызды абаттандыру жұмыстарына жұмылдырылды. Қолдарына қалақша ұстаған жазасын өтеушілер қалалық әкімдік ғимаратының алдына гүл шоқтарын отырғызды. Сотталғандарды әлеуметтендіруге бағытталған жасыл ел жобасы Октябрь ауданының прокуратурасы мен пробация қызметкерлерін бірлесіп ұйымдастырған жұмысы болып табылады. Игорь Крестенко көлік ұрлап темір торға тоғытылған. Үлгілі тәртіп үшін мерзімінен бұрын бостандыққа шыққан ол бүгінде пробация қызметкерлерінің бақылауында. Ақымақтық жасап істі болдым деген Игорь қоғамдық жұмыстарға жиі қатысу арқылы айналасындағыларға жақсы жағына қарай өзгергендігін дәлелдемек. Он активно участвует в жизни деятельности. Қаламыздың абаттандыру және басқа да қоғамдық шараларына белсенді түрде қатысамын. Бүгінде пәтер жөндеумен айналысып табыс тауып жүрмін. Осы арқылы тәртіпке келгенімді дәлелдегім келеді. Қоғамдық жұмысқа тартудағы басты мақсат пробация қызметінде есепте тұрған сотталушыларды әлеуметтендіру, еркіндіктегі өмірге оңай бейімделулеріне жағдай жасау. Бұдан бөлек осындай шаралар барысында шартты түрде жазасын өтеушілердің мәселелері тыңдалып, оларды шешу жолдары бойынша қолдау көрсетіледі. Пробация қызметінде есепте тұрған сотталушылардың әлеуметтік, психологиялық және де олардың өзекті мәселелерін анықтау, оларды қоғамға, қоғамдық жұмысқа баулу. Жыл басынан Қазақстан Республикасының прокуратурасы 3 форум өткізген. Солардың бірі «Сен қоғамға керексің» деп аталады. Шара колониядағы адамдарды жұмыспен қамту жобасы бойынша жүргізіліп отыр. Қаламыздың әртүрлі жағдайға түскен адамдарға әлеуметтік және психологиялық көмек көрсету орталығы осымен 5-ші жыл қоғамдық жұмыстарды ұйымдастырып келеді. Алмас Мұсабеков, Исламбек Оспан, Арман Нартаев, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Ал қала тұрғындары демалатын орталық саябақта балалар темір жолы ашылды. Құны 200 теңге. Ал әрбір келуші бас сұқпай кетпейтін дәмханалар саны ендігіде қысқартылады. Олар мемлекеттік сәулет құрылыс бақылау басқармасы және прокуратураның шешіміне сәйкес жабылып жатыр. Саябақ әкімшілігін айтуынша дәмханалардың салыну құрылысы заңсыз. Енді қаптап кеткен дәмханалар алынып тасталмақ. Бұрынғы иелері қайта қалпына келтіру құқығынан да айырылады. Себебі қос тарапта өз құқықтарын қорғау мақсатында сотқа жүгінген. Бүгін саябақ әкімшілігімен баспасөз конференциясы өтті. Отырысқа арқау болған тақырып саябақтың гүлденуіне бірнеше жылдан бері үлестерін қосып келе жатқан бірнеше кәсіпкерлер неліктен қысқартылды. Шенеуніктер ұйымдастырған арнайы байқаудан 100-ге жуық кәсіпкерлер өткен жоқ. Кәсіпкерлердің қысқартылуының бірден бір себебі прокуратура және сәулет құрылыс бақылау басқармасының талаптарына сай емес. Саябақ әкімшілігіне және әкімдіктегілерге хат жолдаған, яғни кәсіпкерлер санитарлық қағидаларды сақтамайды. Айтуларынша кейінгі жылдары демалыс орны
құдды Шанхай базарын айналғандай дейді құзырлы орғын өкілдері. Что это парк культуры? Біз алдымен бұл саябақтың демалыс орны екен естен шығармауымыз тиіс. Біріншіден сәулеті келіскен, және де тәртіппен орналасу қажет. Ең бастысы тазалық, Шанхай базарын айналып кетпеу тиіс. Жаңадан жасақталған комиссия мүшелері саябақ аумағындағы сауда ғимараттарының орналасу жеріне байланысты жаңа жоспар құрды. Қостарап арасындағы келіспеушілік әлі де жалғасуда. Бір ымыраға келе алмағандықтан сот процесі жүріп жатыр. Сондай-ақ журналистер қауымына саябаққа келушілер тарапынан да арыз шағымдар түсіп жатыр. Айтуларынша, аттракциондардағы тарифтік бағалардың көңілге қонымсыздығы. Күндіз дөңгелекті айналдыру аттракционы 200 теңге болса, кешкілгі уақытта 2 есе қымбат бағамен тұрады. Парковские аттракционы. Саябақтағы аттракциондардың бағасы 100 теңге мен 200 теңгенің арасында ғана. Бұл балаларға арналған баға. Өз басым әрдайым барып қадағалап отырамын. Арнайы билет құнын сұрап, жіті бақылауда ұстаймын. Сондықтан ол жағынан мәселе туындамайды деп ойлаймын. Осындай арыз шағымдарды ескере отырып, саябақ директоры қала тұрғындарына 30-44-19 нөміріне қоңырау шалуға немесе Мичурина 21А мекенжайы бойынша басқармаға келіп құлақ қағыс қылса болады деді. Сондай-ақ ендігіде саябақ басқармасына қала әкімшілігі тарапынан жөндеу жұмыстарына қаржы бөлініп отырмақ. Қазіргі таңда саябақтағы 3 ескерткіш мүсінінің жөндеу жұмыстарына қаржы бөлінген. Азамат Серкан, Олжас Хаппасов, Арман Нартаев, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Балаларды қорғау күні қарсаңында дамуы шектелген бүлдіршіндерге арналған мектеп-интернатта жазғы сауықтыру лагері ашылды. Лагерде жазда 60 бала демалатын болады. Шара аясында мектептің әлеуметтік серіктестері концерттік бағдарлама қойып ойын сауықтар өткізді. Бүгінде мектепте 300-ден астам бала тәрбиеленіп, 120 маман еңбек етеді. Мұнда оқушылар 1-ші сыныптан 9-ші сыныпқа дейін оқып, ары қарай білімдерін колледжде жалғастырады. Жазғы демалыста балаларға қызықты ойындар ойнатылып, түрлі саяхаттар ұйымдастырылады. Жасөспірімдер тұрақты істермен, қолөнермен айналысып үйренеді. Әртүрлі үйірмелер жұмыс істейді. Бұл лагердің жанында сонымен қатар әртүрлі қала бойынша саяхаттарға шығарылады балалар, демеушілер тартылады. Ағымдағы жылдың 1-ші маусымынан бастап республика аумағында жол қозғалысы қауіпсіздігінің 10 күндік атты ауқымды акция басталды. Шара 2016 жылдың 10-ші маусымына дейін жалғасады. Қарағанды облысының ішкі істер департаментінің жергілікті полиция қызметі нөмірі 101-ші мектеп-лицей мұғалімдерімен бірлесе 3 айлық жазғы лагерге келушілермен кездесті. Мектеп әкімшілігімен бастауыш сынып оқушыларының арасында қауіпсіз жол, қауіпсіз жас тақырыбында ашық сабақ өтті. Жергілікті полиция өкілдері бүлдіршіндерге түнгі уақытта балан жолдағы қозғалысын қауіп-қатерден сақтайтын жарық қайтарғыш білезіктерін сыйға тартты. Жаяу жүргінші жарық қайтарғыш білезігін киген жағдайда жүргізуші оны 150 метр қашықтан байқай алады. Сабақ барысында балаларға жолдос көмекке асығады анимациялық фильмі көрсетіліп, балалардың осы жазғы демалыс уақытында жолда қауіпсіз қозғалуын, сонымен қатар олардың көлік құралдарында міну кезінде, не болмаса велосипед тебу, скутер тебу кезінде қандай жол ережелерін сақтау керек, қандай қауіпсіздік шараларын сақтау керек, сол туралы айтылды. Ал шахарымыздағы әрбір екінші көліктің ауаны ластау мөлшері рұқсат етілген деңгейден жоғары. Ауадағы оттекті ең көп тұтынатын темір тұлпарлар екендігі жасырын жайт емес. Адам күніне 20 көлем оттегіні қолданса, заманауи автокөліктер 1 литр жанар жағармайды тұтандыру үшін 150 көлем оттегін пайдаланады. Мәселені айтып дабыл қаққан мамандар қала көшелерінде тексеріске шықты. Қоршаған ортаның ластануына әсер ететін түрлі қозғалыс құралдарын анықтау мақсатында таза ауа акциясы өтті. Шара Қарағанды облысының мамандандырылған табиғат қорғау прокуратурасы, Қарағанды облысы бойынша экология департаменті мен жергілікті полицейлердің қатысуымен орын алды. Біз бүгін бақылау жүргізіп отырмыз. Соңғы күнде 30-ға жуық көлікті тексердік. Олар қоғамдық көлік пен жеке көліктердің иелері. Тексерілген көліктің әрбір үшіншісі ауаны ластап келген. Тексеріс барысында экологиялық заңнамада белгіленген қағидаларды бұзған 7 автокөліктің иесі анықталды. Олар Қазақстан Республикасының 334-ші бабына сәйкес әкімшілік жазаға тартылды. Төленетін айыппұлдың мөлшері 2 айлық есептік көрсеткіш немесе 4242 теңге. Автокөлік иелері болса жанар жағармайдың сапасын айтып ақталды. Мамандар бұл мәселе жағармайға ғана тәуелді емес екендігін түсіндірді. Егер көліктің де жағдайын бақылап отырса, ауаға шығаратын қалдықтың мөлшері азаяды.
На автомобили, которые работают. Нар жағармай тұтынатын жаңа көліктерге ауа сүзгіш орнатылған. Олардың ауаны ластаудағы көрсеткіші 1%. Ескі көліктерде аталмыш құрылғы жоқ. Сәйкесінше ауаны ластауда 3,15% көрсеткішке ие. Ал солярка қолданатын көліктердің көрсеткіші 50%. Негізгі ауаны ластаушы дизельдік отын қолданатын көліктер. Біз кеше ғана қаладағы Қытай маршруттарын тексердік. Әрбір екінші көлік ауаны ластайды деп айта аламын. Жүргізілген барлау нәтижесі алдағы уақытта табиғат қорғау прокуратурасының мәселені шешудегі атқаратын жұмыстарына байланысты болады. Асыл Қайыр қызы Жақсылық Нұртаев, Арман Нартай, бірінші Қарағанды телеарнасы. Бүгін күнге редакциямызға келіп түскен ақпараттар легі осындай болды. Алдағы дүйсенбі қасиетті Рамазан айы басталатындығын тағы бір мәрте естеріңізге сала кетейін. Егер де бір қызықты ақпараттарыңызбен бөліскіңіз келсе, редакциямыздың 42-06-49 телефонына қоңырау шалуға болады. Әдеттегідей жаңалықтарымыздың толық нұсқасы арнамыздың сайтында. Мен өздеріңізбен қоштасамын, амандықта жүздескенше.